Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіздер ме? Көңіл күйлерің қалай? Жақсы! Сендердің жақсы көңіл күйлеріңді одан да керемет қылу үшін сендермен көңілді тәжірибе жасағым келіп тұр. Иә. Келісесіңдер ме? Иә. Ол үшін бізге ас содасы, лимон қышқылы, шар және бөтелкедегі су керек болады. Біз қазір бөтелке арқылы шарды үрлейтін боламыз. Жақсы ма? Иә. Ол үшін біз бөтелкеге лимон қышқылын саламыз. Қарап тұрыңдар, балалар. Үш қасық лимон қышқылы араластырамыз. Енді келесі бөтелкеге саламыз лимон қышқылын. Саламыз. 1, 2, 3. Келесі бөтелкеге саламыз. 1, 2, 3. Араластырамыз. Әзірше бізде лимон қышқылы тұнғанша біз шарымыздың ішіне сода салатын боламыз, ас содасын салатын боламыз. Жақсы ма, балалар? Қане, Нұрислам, сода салшы. Тағы сал. Тағы да сал. Тағы да. Қараңдар, бізде шарымыз үрленді, иә?